Малайзия әуе жолдар компаниясын 2014 жылы ұштық илы кеткен ұшағын іздеу операциясы тоқтатылды. Мұны осы ел өкметі мәлімдеді. Және де 370-ші рейсті қайта іздеу жоспарланып отырған жоқ. Бұл операция алғашында 90 күн жүргізіліп, оның мерзімі кейін 2 рет ұзартылды. Бірақ ақштың Ocean Infinity компаниясы 4 жылда ұшақты табалмады. Боингті іздеуге кемелер мен суасты қайықтары тартылды. Олар үнді мұхитында 80 мың шаршы шақырым аумақты барлау жүргізген. Естеріңізге сала кетсек, Малайзиядан Қытайға ұшқан лайнер 2014 жылы наурыздың 8-інде радар экраннан жоғалып кетті. Оның бортында 239 адам болды.